Алматы облысының Ильяс Жансүгіров ауылында екі қабатты көппәтерлі үй өртенді. От таңертең сағат 8-дің шамасында тұтанған. 32 тұрғын жедел көшірілді. Елді мекеннен 30 шақырым жердегі Сарқанд қаласынан өрт сөндірушілер жедел жеткен. Бұл туралы Төтенше жағдайлар комитеті баспасөз қызметінің басшысы Руслан Иманқұлов хабарлады. Өртті сөндіруге 5 автоцистерна мен 27 маман жұмылдырылып, Талдықорғаннан жедел топта көмекке жеткен. Бұл елді мекен облыс орталығынан 120 шақырым қашықтықта. Үйдің өзі 16 пәтерден тұрады. 1959 жылы салынған. Мәлімет бойынша үйдің шатыры мен екінші қабаттағы 8 пәтер өртенген. Оқиға орнында мамандар әлі жұмыс істеп жатыр.